Мэрилин Монро, Синди Кроуфорд. Міне, бұл сылқымдарға қарап, жүздеріне меңді қолдан салатындар көп. Олар үшін ол сұлулықтың белгісі. Әр меңнің орналасуында мағына жатыр. Мұрын жанындағысы ақылдың, ал маңдайдағысы парасаттылықтың көрінісі, дейді психосоматиктер. Меңнің орналасуы негізі осы шығыс медицинасында өте кеңінен зерттелген. Мысалы, мең қаста орналасса, қастың айналасында орналасса, ол адамды бай адам деп есептеген. Егер қолында көп орналасқан болса, ол адамды еңбекқор адамға теңеген. Сонымен қатар, ернінің айналасында орналасқан болса, ол адамдарды өте сезімтал, нәзік адамдарға теңеген. Сонымен бірге, осы қалға қарап, ерте замандарда қай жер дененің қай бөлігіне шығады, соған қатысты сол жерінің ауыратындығын анықтай алған және соған қатысты диагнозды қойылған. Меңнің кейбіреуі денсаулыққа қауіпсіз болуы мүмкін. Ол денедегі дақ түрінде кездеседі, сонда да сақтықта қорлық жоқ. Оны тексертіп отырған абзал. Сонымен қатар, мең теріні қорғанышсыз қалдырғандықтан пайда болуы мүмкін. Қал негізі адамның енді жаратқан кезінде пайда болған нәрсе. Менің түрлері екі түрлі болады. Қауіпсіз болса жақсы ол, қауіпті болса оны міндетті түрде операциямен алып тастау керек. Сіз онкологқа барасыз, ол оны алдырады, гистологияға тапсырып, оны уже түрлерін белгілейді. Көшеге шыққанда ашық жерлеріңізде қалдар болса, міндетті түрде SPF-ті или күннен қорғайтын кремді жағу керек. Тағы да ол 50%-тық SPF болу керек, негіз дегенде одан төмен болса, ол уже құтқармайды. Қорта келгенде, кейбіреулер меңді денеге шыққан артықшылық деп қабылдар, ал кейбіреулер үшін ол кемшілік. Оны қалай қабылдау өз қолыңызда, бастысы күтім жасап, көңіл бөлгеніңіз абзал.